Римде Қызылай ұйымының дәрігерлері босқындарға көмек көрсетіп жатыр. Орталықта кемсектерге тамақ пен жатын орын беріледі. Оңалғанша сол жерде тұрақтауына рұқсат. Арнайы орталықта жасалатын жағдайлар барысын халықаралық шолушымыз баяндайды. Бұл Римдегі босқындар бастау қалайтын жалғыз мекен. Мұнда орын шектеулі. Бөлмелер тар, әрі суық. Камераны көрген кемсектер тілдесуден қашқақтайды. Селқос жауап береді. Көбі ресми босқын мәртебесін күтуден қажып, мемлекеттік лагерден қашып келгендер. Олар ұзақ жол жүріп жетті. Енді отбасын асырау үшін ақша табулар керек. Шекараны заңсыз кесіп өту оңай. Ең қиыны әрі қарай қалай жұмыс табады, қалай күн көреді. Бұл үлкен сұрақ. Италияда әлі күнге қағаз бастылықтың бұғауынан босамаған, сондықтан ресми келімсек атану үшін айлап тіпті жылдап күту қажет. Осы уақыт аралығында босқындар мемлекет есебінен күн көреді. Эритрейден келген Сира Гримей орталықтағы дәрігерлерге қолынан келгенше көмектесіп жүр. Тағдырластарының жай-күйін жақсы түсінеді. Ешкім мемлекеттің көмегіне өмір бойы телміріп қарап отырғысы келмейді. Көпшілігі жұмыс табуға талпынып жүр. Мәселен, Германияда келімсектерге жағдай жақсы жасалған, бірақ Италияда екі қолға бір күрек табу мүмкін емес. Орталыққа келген келімсектер көп аялдамайды. Ішерге тамақ, киерге киім алған соң сапарын әрі жалғайды. Жақсы өмір сүруге талпынып, арманның жетегінде тағы бір шекараны асады. Бірақ ол жақта тағдыры қалай болады, қандай тосын сыйға тап болмақ, оны ешкім білмейді. Асқарбек Қазанғап, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Хабар 24, Италия.